14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Көптеген сұрауларыңыз бойынша осы Падушам психологиялық бағдарламасының қазақша нұсқасын тамашалап отырсыздар. Бүгінгі тақырыптың бірі жалпы адам өміріндегі стресс жайында болмақ. Бұл стресс деген не нәрсе және ең маңыздысы? Бұдан қалай шығуға болады? Бізбен бірге болыңыздар. Адамдар стресске түскен кезде, олардың ағзасы басқа бір үйреншікті емес, басқа бір халде болады екен. Және көптеген психолог ғалымдарының айтуы бойынша, адамдар істеп жатқан нәрсесін дұрыс істемей, кішкене бір күйзеліске түсіп қалады екен. Стрессті алдын алу және стресстен шығу жолдарын айтудан алдын, жалпы стресс дегеніміз не, соны анықтап алайық. Стрессті қарапайым тілде түсіндірер болсақ, адам өмірінде кездесетін психологиялық ауыртпалық деп атайды. Ал ғылыми түсінігін айтар болсақ, сырттан келген күштерге адам ағзасының жауап беру реакциясы болып табылады. Мұндағы ескеретін жағдай, стресске әр адамның реакциясы әр түрлі болып келеді. Стресс терминін Ганс Селье атты ғалым енгізген болатын, және ең бірінші болып адам ағзасына сырттан келген ықпал қалай әсер ететіндігін зерттеген болатын. Қысым келген сәттерде адамның білдіретін реакциясын ол стресс деп атаған екен. Қазіргі заманда көптеген адамдар арасында осындай бір пікір қалыптасқан екен. Стресс ол жаман нәрсе, стресске түсуге болмайды, стресске түсіп қалсақ қиналып қаламыз деген. Ал бірақта көптеген зерттеулер нәтижесінде кейде-кейде кішкене болса да адамдар стресске түсіп тұру керек екен. Жалпы алғанда стресс адам өмірі үшін қажет. Дегенмен, адам әрекеті мен реакциясы осы стресстің күшіне тәуелді. Аздаған стресстік қобалжу адамға қозғау салады және күш береді. Ал күшті стресстер адамның еңсесін түсіріп, тіпті депрессияға дейін апарып соғады. Стресстің туындауы мен табиғаты өзінше бір зерттеуге тұрарлық жағдай. Уайым кезінде өз ағзамыздың ішкі күйіне мән берер болсақ, онда психологиялық және физикалық өзгерістерді аңғаруға болады. Мысалы айтар болсақ, алақандарымыз терлейді, немесе не сөз айтарымызды білмей шатасып қаламыз. Стресстің пайда болу себебі мен оның табиғаты өзара байланыста болады, өзара сабақтас. Стресс ол сырттан келетін кез келген ықпал барысындағы адам денесінде болатын физиологиялық өзгерістер. Ең қызығы, мысалы, бірінші адам стресске немесе күйзеліске түссе, және де оның қасында басқа бір екінші адам болса, бұл нәрсе оған әсер етеді екен. Әр адамда стресстің туындауының өзіндік себептері бар. Дегенмен де психологтар осы себептерді былайша жүйелеп, негізгілерін бөліп көрсеткен. Біріншісі, ол адамға ұнамайтын және мөлшерден тыс орындай алмайтын жауапкершіліктер, олар адамды шаршатады екен. Екіншісі, үнемі уақыттың жетіспеушілігі. Үшіншісі, ұйқының қанбауы. Төртінші, отбасылық өмірдегі және әріптестер арасындағы конфликтілер. Бесіншісі, күнделікті тіршілігіне қанағаттанбаушылық. Алтыншысы, адамның өз-өзіне көңілі толмауы. Жетіншісі, жалғыздық сезімі. Жақын адамның, достардың және қолдаушылардың болмауы. Және соңғы сегізінші, өз тұлғасына деген сыйластық пен өзіндік қолдаудың болмауы. Осы аталғандардан бөлек, стресс өмірдегі қуанышты жағдайларда да болуы мүмкін. Мәселен, үйлену, баланың туылуы, жаңа жерге көшу тағы басқа. Яғни, кез келген жағымды, я болмаса жағымсыз өзгерістер адамды стресске алып келуі мүмкін. Неге десеңіздер, адамдар бір-біріне айна сияқты екен. Және олардың күйзелістері немесе көңіл күйі басқаларға да әсер етеді екен. Тіпті біз таң қалып қаламыз, неге осы менің көңіл күйім басқаларға жұқ кетті, немесе олардың ашуы неге менің бойымнан көрініп жатыр деп. Сонымен стресстен қалай шығуға болады, және қазіргі таңдағы психология ғылымында стресстен шығудың қандай жолдары бар? Бірінші әдіс.
кейде өз ағзамыз стресстен қалай тиімді шығуға болатын көрсетеді. Мысалы, тамақтану арқылы. Біз тамақтанған сәтте біздің миымыз бақыт гормон бөледі екен. Сондықтан адамдар өз стресстерін көп тамақтану арқылы жеңгендей болады. Дегенмен бұл әдісті көп қолдануға болмайды. Дұрыс тамақтануды әсте естен шығармауымыз керек. Азық түліктің арасында стресспен күресуге көмектесетіндері ол шабдалы, жүзім, киви, грейпфрут және өзге де цитрус жемістері, қызыл бұрыш, банан, кориандр және базилик. Екінші әдіс, мамандардың айтуынша стресстің пайда болуына ағзадағы су мөлшерінің тым аздығы да себеп болатын көрінеді. Сондықтан стресстен шығудың келесі бір жеңіл түрі қарапайым суды қажетті мөлшерде ішу. Егер жақын адамыңыз немесе құрбыңыз стресске түссе, су ішуге кеңес беріңіз. Мұнда ескеретін жағдай, кез келген сусынды іше бермеу керек. Шөлді қандыратын тек таза ауыз суын таңдау қажет. Жалпы стресс адамның эмоциясымен тікелей байланыста болады екен. Сондықтан осы стресстік жағдайға түсіп қалған адам бір күйзелуі мүмкін, ренжуі мүмкін, немесе белгілі бір эмоцияға берілуі мүмкін. Үшінші әдіс, ендігі кезекте өз ағзамыздың толыққанды ұйқыға деген қажеттілігін еске түсірейік. Қазіргі өмір сүру ұрғағының жылдамдығы соншалық, біздер сапалы ұйқы дегенді ұмыта бастағандаймыз. АқШ ғалымдарының мәлімдеуінше, әр адамның ұйқыға деген қажеттілігі индивидуалды түрде болады. Дегенмен де адам тәулігіне кем дегенде 7 сағат ұйықтау керек. Күнделікті ұйқының қанбауы адам денсаулығына жағымсыз әсер ететінін естен шығармауымыз қажет. Төртінші әдіс – жиі күлімсіреу. Мамандардың байқауынша адамның көңіл күйі болмай тұрса да, бет бұлшық етінің жұмысы генетикалық тұрғыда кері байланыс жасау арқылы біздердің көңіл күйлерімізді көтереді екен. Адамдардың стресс жағдайына түсіп қалуының бірден бір себебі қасындағы адамдардың оны асықтыруы екен. Мысал үшін, әр бір адамда іс-әрекетінде болсын, сөйлеген сөзінде болсын, өзіндік бір жылдамдығы болады екен. Және қасындағылар асықтырған кезде ол өзінің жылдамдығына сай емес болғандықтан осындай бір стресс күйіне шалдығады екен. Бесінші әдіс. Кейбір психологтардың ұсынысы бойынша өз мәселелерімізді жағып жіберуіміз керек. Өз клиенттеріне олар барлық жағымсыз сезімдері мен уайымдарын ұсақ түйегіне дейін жазуды кеңес береді. Барлық жағымсыз ойларыңызды қағаз бетіне түсіргеннен кейін оны жыртып тастауға немесе өртеуге де болады. Мамандарға сенер болсақ, осындай тәсіл арқылы барлық жағымсыз эмоциялар мен қысымдардан оңай құтылуға болады. Алтыншы әдіс. Жапондық ғалымдардың ұстанымдары бойынша ең дұрысы іштегі жағымсыз эмоцияларды физикалық жаттығулармен сыртқа шығарған жөн. Физикалық жаттығу кезінде қанға адреналин бөлініп, қан айналымы жылдамдап, өзіңізді жеңіл сезініп қаласыз. Стресспен күресте ең пайдалы жаттығулар ретінде суда жүзу, теннис, жүгіру және аэробикамен айналысу болып табылады. Сонымен қатар, дұрыс тыныс алу жаттығуларын да байқап көруге болады. Тынысты қалыпқа келтіру арқылы өзіңізді де тыныштандыра аласыз. Кейбір мамандардың айтуы бойынша, стресстен дұрыс тыныс алу арқылы оңай шығуға да болады. Осы жағдайдағы ең қарапайым тыныс алу әдісі ретінде 10 рет терең демалу және дем шығару екен. 7-ші әдіс. Германия ғалымдарының кеңесі бойынша стресті қатырып тастау керек деседі. Осы елдің мамандары адам ағзасындағы қысымды қарапайым салқындық кетіре алады деп айтады. Сіз қатты уайымдайтын жағдайға тап болған кезіңізде, дереу сыртқа шығып, салқын таза ауамен тыныстаңыз. Мысалы, қыс кезіндегі салқын ауа болса тіпті жақсы. Минустық температурада адам миы серотонин атты гормон бөледі екен. Ал бұл гормон стресстен тез шығуға көмектеседі. Және ең соңғы 8-ші әдіс, стресстен шығу ең келесі маңызды және пайдалы әдістерінің бірі біздегі рухани тәжірибеміздің болуы. Құран және хадис тарихтарын оқу арқылы және намаз оқып, ораза ұстау, мұқтаж жандарға көмек беру кезінде біздің миымыз демалады екен. Осы аталған әдістер арқылы біз стресстен шығуға себеп жасаймыз. Ұмытпайтын тағы бір әрекет ол Алладан көмек сұрау. Себебі, адам баласы қандай себеп жасаса да, оны іске келтіретін,
адамға күш беріп сауықтыратын тек Алла Тағала. Сонымен стресске түсіп қалған адамға ең бірінші және ең маңыздысы бір минут болсын, екі минут болсын кішкене демалу керек екен. Себебі осы арада біздің миымыз демалып, шешімді жақсы қабылдайды екен. Сіздермен бірге Подушам бағдарламасы және мен Әлия Төлегенова. Келесі көріскенше.